Өнерліге өрскен деген қазақтың мәдениетінде ақындық өнер екі топқа бөлінеді. Бірі асықпай баппен жазылатын жазбақындар, екіншісі суырып салып айтатын айтыскерлік. Біздің 11 жасар қонағымыз Жасмин Әскербектің талабы екіншісінде екен. Жас ақын анасы Бағдат Жаңабаева мен бірге Алматыдан келіп отыр. Қош келдіңіздер, құрметті қонақтар. Ал Жасминнің анасына болсын алғашқы сұрағымыз, жалпы балаңыздың бойындағы бұл ерекше қасиет, ерекше өнер қай жастан бастап дарыды, жалпы кімнен дарыды, алғаш қалай байқадыңыз? Жасмин біздің тұңғышымыз. Біз бұл қыздың бойындағы бұл дарындыны негізі табиғаттан деп ойлаймыз. Атасы Әскербек, Құйқабаев Әскербек деген кісі «Талас жүрегі» деген кітап шығарған. Я әуелі. Сол кісінің тегінде осы қасиет, ақындық өнер бар дейсіз. Әрине. Ал қызыңыз қай жастан бастап? Мектеп қабырғасына барғаннан кейін әрине сынып жұмыстары, үйге берілген тапсырмаларда әке туралы өлең шығарып келді, отан туралы шығарып келді, то әже туралы өлең шығарып келді деген кезде әрине мен жұмыста болып қалам кейде. Сонда кездерде қызым өзі барынша шығарып қояды. Келіп тексерсем, былай қараймын, Жап жақсы. Ұйқасып келе жатқан сықылды. Сондықтан да біз кішкене қолға алайық бұл қызды деп, сол мектеп қабырғасына барған жылдан бері міне сенікі дұрыс, мына жерің сәл дұрыс болмай қалса да сенікі, мына жерің былай болса әдемі кетеді дегендей арнайы бір үйірмелерге жетектеп апарып, дәріс алуға ықпал жасаған жоқсыздар. Яғни тек үйде өздеріңіз жаңағыдай ана тапсырма бойынша әкесі мен анасы тегі болмаса атасынан сұраймыз. Аха, Жасминнің өзінен сұрайыншы. Жасмин айналайын, қош келдің. Сәлеметсіз. Алғашқы сенің шығарған өлеңің кімге арналды? Және қанша жаста едің? Осы 4-ші класта өзім сол. Сол кезде бізге бір тапсырма берген, ол жақты басы болады да, ал аяғын өзің шығаруың керексің. Соны мен өзім бір құстар туралы ма, күз туралы ма сондай болған. Сөйтіп мен оған шығардым. Еске алып көрейікші? Есіңде ме? Жоқ енді. Бір шағын мәтін болды да шейін. Жақсы. Ал жалпы өзіңнің кәдімгі осы бойыңдағы ақындық өнер, қасиет, қабілеттің бар екенін сезініп, өзің бір жүрегіңмен арнап шығарған өлеңің болды ма? Болды. Мысалы, мен жазда әжем үйінде болдым ғой. Сол кезде мен әжеме қарап бір өлең құрастырдым. Әжем менің әлі де ұқсамайды, кәріге шай қайнатып береді, керек болса бәріне. Тамаша. Әжеңе жақынсың-ау дейме? Иә. Жалпы қалай шығады өлең? Мысалы, енді мен онша мамандық ақын емеспін ғой, сондықтан кішкене күрделі болады. Кейбір ақындар бар ғой, өз көңілін, көңіл күйін қағазға түсіреді, яғни жазады. Сол сияқты. Қазіргі шығармаларыңның тақырыбы қандай? Мысал, көбінесе анаға шығарған шығармын осы. Кейбір сабақтардан шығарсын дейді. Сонымен шығарам солай. Яғни саған біреу тапсырма берсе, сен соны әрі қарай орындауға, жалғастыруға дайынсың. Дайын. Ал жалпы өзіңнің бір жүрегіңді тебірентетін, өзіңе бір ұнайтын тақырып бар ма? Мысалы, ата әжеме, мысалы. Оны мен қазір айтып беруіме де болады сізге. Ал қанекей, ата әжесіне арнаған өлеңдерін тыңдайық. Кеш түсе бастайын деп ертегісін, жата қалар жаңына күнде кешін. Ерте-ерте-ерте деп басталатын, ырыс алды әжемнің ертегісін. Кең далаға көз жіберіп, ұлан ғайып, қазақтың салт-дәстүрін жарын айтып. Атам менің Әскербек әрқашанда бата берер ұл қызына қолын жайып. Немере болып еркелеймін балаша, тілші атамның көзқарасы жаңаша. Жыр әлемде ата жолын қуғаным қандай бақыт және қандай тамаша. Бәрекелді. Ана мен балаға арнаған. Біздің бағдарламаға арнаған өлең бар. Бағдарламаға. Ана іркес жамандықты жасырады, жақсылықты шарықтатып асырады. Нағыз бала бақты ана әке, ал баласы олардың асыл әні. Қара қаттай әпкеміздің бірі едіңіз, бүлік қой өнер десе жүрегіңіз. Отбасыңыз бақытты болсын лайым, сіздерге көп қой айтар тілегіміз. Ана мен бала жүрек тапты емін, бағдарлама ұйымына бақ тіледім. Шын жүректен шыққан жырды қабылдаңыз, жарқыраған Жасминнің ақ тілегін. Ой, жарқыраған Жасминге жақсылап тұрып қошемет көрсетіп отырайық көрермен. Рахмет үлкен, қандай тамаша. Біздің жаңа бағдарламаға осындай жыр шашулары қандай ерекше үлкен сый деп түсінеміз. Жақсы, олай болса талабыңа нұр жаусын, Жасмин.
көп деген мықты ақындарды оқып, қарап, қызығып, үйреніп, осы алған бағытыңнан тайма, ізденуіңді күшейте түс. Сонда міндет түрде сен мұратыңа, мақсатыңа жетесің. Ал біз, ана мен бала бағдарламасы, сенің болашағыңа сенім артамыз, үміттенеміз, құдай қаласа, қазақ елінен бір жақсы мықты ақын қыздың өсіп шығатынына. Барша жақсы тілектерді арнаймыз. Көп рахмет!